Бүгін халықаралық әйел судьялар күні. Осыған орай қалалық сот өкілдері баспасөз жиынын өткізді. Қалалық сотта қазіргі күні 11 әйел судья жұмыс істейді. Бұл лауазым ең әуелі үлкен жауапкершілік пен біліктілікті талап етеді, дейді судья Айгерім Қаршыға. Өткен жылы қалалық сотта неке бұзу туралы 1355 іс аяқталса, кәмелет жасына толмаған балаларға алимент өндіру туралы 1000-нан астам арыз қаралып, шешімін тапқан. Сот саласының мамандары соңғы жылдары ажырасу дерегінің көбейіп бара жатқандығын айтады. Соның ішінде 20-30 жыл отасқан ерлі зайыптылар да сотқа жүгінген. Осы күніне дейін неке бұзу санатындағы істер бойынша 226 саяқталған, әкелікті анықтау істері әзірге түскен жоқ, және сот бұйрығы бойынша 257 арыз сотқа түсіп, өз шешімін тапқан. Шешім шығару барысында әрине баланың мүддесі ана болғаннан кейін уайымдайсың, ана баланың уже болашақ тағдырын ойлайсың. Бірақ енді заң барлығымызға бірдей, заң ортақ. Тәртіп өзгерсе де, яғни заң өзгерсе де, отбасының құндылығы бірінші орында екенін білеміз ғой барлығымыз. Бірақ енді заңды басшылыққа аламыз, қалай болғанда да заңның шеңберінен шыға алмаймыз.